Мынау елордадағы жас шеберлердің қолынан шыққан қолтемір. Көріп тұрғандарыңыздай қимылы, ширақ, құрылымы, күрделі. Қолындағы астаналық жас техника құрастырушылардың төл туындысы. Қалта телефон арқылы басқарылады. Жалпы осында өнертапқыштардың қиялына қанат бітіретін атақты адамдардың жетістіктері немесе инновациялық жобалар болса керек. Мәселен, солтүстік Қазақстандық оқушы Әлімхан Болат, еліміздің мақтанышы кәсіпқой боксшысы Геннадий Головкинге арнап робот жасап шығарды. Өнертапқыштың ендігі арманы осы туындысын чемпионның өзіне сыйға тарту болып отыр. Кәдімгі спортшысында жұдырықтасатын туындыны арнамыздың тілшілері де тамашалап қайтты. Тақырыпты Самат Қайырденұлы сабақтасын. Әлімхан Болаттың жасы 16-да. Ол Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысы. Робот модельдерін жасаумен шұғылданып жүргеніне көп бола қоймаған. Дегенмен жеткіншек жақсы нәтижелерге қол жеткізіп үлгерген. Астанада өткен республикалық байқауда алдыңғы орыннан көрінді. Бұл кәсіпқой бокста жеңілістің дәмін татып көрмеген даңқты жерлесіміз Геннадий Головкиннің соңғы жекпе-жегі. Былғары қолғап шеберінің жеңісі Болатқа шабыт бергені айдан анық. Ол бірден чемпионның роботын құрастырып шығарған. Қазақстанның боксшылары өте көп. Және мен өз жеке басым Головкин маған ұнағасын. Және де ол Қазақстан мақтанышы болғасын. Сол осы Головкинға арнап осы роботты жасадым. Осы Геннадий Головкин сияқты өзінің атынды әлемге танытқым келеді. Қалада робот құрастыру үйірмесінің ашылғанына 3 жылдай уақыт болды. Алайда бұндағы жеткіншектер ізденіс пен еңбектің арқасында талай жетістікке жеткен. Оны ұстаздары да мақтан тұтады. Қазіргі таңда 9 оқушым грантта оқып отыр. Яғни олар осы робототехниканың арқасында ЕНТ тапсырмай, яғни Астанадағы Евразиялық ұлттық университетте дәріс алып отыр. Осы саланы таңдап отыр ол. Инженерия, осы информационный система дейміз, жаңағы осы бағытта біреуі Турцияда оқып отыр, мысалға алатын болса. Бүгінде бұндағы үйірмеге Әлімхан сияқты 100-ге тарта жас өнертапқыштар қатысады. Олардың әрқайсысы болашақта өз идеяларын жүзеге асыру арқылы ел дамуына үлес қосуды армандайды. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Дмитрий Рура, қорытынды жаңалықтар солтүстік Қазақстан облысынан.